Bugün kürmetli körermendir, bugün biz Türkol ğalım, şeber audarmaşı, karımdı kalamger, tövizsik jıldarı tarihi otanına oralgan kandasımız Tursunhan Zekenoğlu'n üyinde konaqta bulamız. Sırlı suhbat, riyasız әңгіме болатына ешқандай күмәніміз жоқ. Бізбен бірге болыңыздар. Ендеше кеттік. Көңілкеңіз қалай? Өте жақсы, өте жақсы. Тамаша. Әсіресе сендер келгеннен кейін көңіл тіптен керемет. Тамаша. Бізді мінекі мына шығармашылық ұжымды қарсылап жатқандарыңызға сіздерге көп-көп рахмет. Енді алғашқы сұрағымды осы сіздің туып өскен ортаңыздан, балалық бал дәурен шақ өткен жерден бастасақ. Ой, рахмет, қалқам. Менің туып өскен жерім шекараның арғы бетіндегі Шыңжаңдағы Алтай аймағы, Іле Қазақ автономиялы облысына қарасты, онда облысқа үш аймақ қарайды, Іле Алтай Тарбағатай деген, сол Алтай аймағы. Мынау Қазақстанға ағып келіп атқан Ертістің басында, Алтайдың күнгейінде туып өстік. Сол жерде балалық шағымыз өтті. Қазақы қалың ортада өстік, қаймағы бұзылмаған. Қазақ тілінде білім алдық бастауыш мектепте, орта мектепте. Сонымен бірге кейін Қытай тілінде білім алдық. Жалпы не айтуға болады? Қандай оқу орнын аяқтадыңыз? Мен енді өзіміздің ауылдағы мектепті бітіргеннен кейін толық орта мектеп 1981 жылы Шыңжаң университетінің тарих факультетіне қабылдандым. Оны 5 жыл оқыдым. 5 жыл оқып 1986 жылы бітіріп Қысқа уақытқа өзім туып өскен Алтай аймағына кеп, бір-екі ай істеп, оның кейін жұмыстың қажетіне бола мені қайтадан Үрімшіге шақырып, Үрімшідегі аршылы ұлттардың байырғы шығармаларын жинау, реттеу, баспадан шығару деген бір кеңсе құрылған. Сол кеңседе осы қазақтың көне мұраларын жинаумен айналыстым. Онда мен 7 жыл істедім, істеп жүріп тағы да 2 жыл Пекин Орталық Ұлттар Университетінің Шағатай тілі мамандығы бойынша, енді уақытша сол мамандық еді онда, қызметтің қажетіне бола ашылған сол Шағатай тілін оқыдым 2 жыл. Қазір мынау енді тарихқа көз жүгіртсек, қазақ халқының басынан күн туған түрлі алмағайып замандар болды. Осы орайда сұрағым келіп отқаны, сіздің ата-бабаларыңыз туған жерден қашан кетіп еді, қай уақытта кетті? Бұл 1931 жыл. Менің бабаларымның, үлкен аталарымыздың қоныстанған жері Шығыс Қазақстан облысының Марқакөл деген жері. Ол кісілердің жазғы жайлауы Марқакөл, қысқы қыстаулары сол Марқакөлдің етегіндегі, Алтай тауының етегіндегі Шығанши деген жер екен. Оны мен 93 жылы елге оралғаннан кейін бірден сол жерге барып, ата-бабаларымыздың басына тәу етіп, Құран бағыштап, сол жерде қайттық. Сонда үлкен кісілер маған көрсетті, үлкен қорымды. Сол менің ұл әкем Қайыркен, сол Қайыркенге дейінгі кісілердің бәрінің жатқан жер екен сол. Көрдіңіз бе? 1931 жылы әкем 25 жасында, үлкен әкем Үлкен әкем, білмеймін енді, сол кісілер ары қарай өткен екен. Қытай жаққа? Иә, Қытай жаққа. Ол заман енді бір зобалаң замандар, білесіз, екі реткі ашаршылық болды. Бай кулактарға қарсы репрессия басталған кез, Сібірге айдалып жатты олардың туыстары. Қали Ахмет, Жай Ахмет деген екі ағамыздан хабарсыз болып кеткен, ол кісілер сол Сібірге кеткен қалпы қайтып оралмаған, ездері болмаған. Енді орта тапқа тықыр таянған кезде енді сол біздің әулет енді орта шаруа екен. Өзіндік тіршілігі бар, малы бар, жері бар. Сонымен ары қарай кеткен. Екі болыс ел кеткен. Бір Катонқарағайдан Әбдікәрім Ереже болу бастап, бірі сол біздің Қалжыр болысынан бұрынғы бұл патша заманында бір болыс ел. Сол Қалжыр енді
kolkhoz-sapkhoz bolup kuruldu oy, keyin 36 yıldan keyin. Sol yerden bizdin avul ketken. Burun sol bolus bolgan sol avulda sol Isqaq İzzet degen kişi bastap ketken eken ar karay. Sol an jakka barıp o kişini 39-cı yılı bir qara ustap akeldi, 38-cı yılı. Al Abdikarim bolus sol jakta NKVD tarapınan ulap öldürüldü. O kişi sol jakta öldü. Al Isqaq atamız osı jakka kelip Zaysan'nın türmesinde bir neşe yıl jattı, 4 yıl. 4 yılga da jete koygan jok. Soğus basalıp ketken kezde, türmedögülerde emisiya qıp çıkarkan kezde o kişi kep Karagandıga kelip sol jerde askeri at baqqan eken. Osınday qıylı-qıylı tağdır endi. O jakka ötken kezde bir bölüm kazaklarda sol jerdegi jergilikti kezindegi ak gvardiyaşılar aralarında kelispestik bolgandıktan olar bir bölüm bir avul elde kırıp tastagan o şaktan ötken. Kazım Karatay kırılgan deb atalat. Endi bizdin avul Kojambet avulu. Kojambetlerdin de kıyın jağdayı kıyın bolgan. Her jerge bıtırap ketken. Bizdin bir atamız sol jerde Abdol degen kişi imam bolgan. Bizdin bargan jerimiz minau Öraltaydagı sol Sarsümbe kalasına karastı Sarğusun degen jer bar. Sol Sarğusun. Өркерейдің сол 12 бақкерейдің Шақабай деген мекендейдің мынау Жәнімхан деген кісіні естігің бар шығар кезінде бүкіл Шыңжаңның қазына министрі болған ақшаға қол қойған кісі сол кісінің ауылы. Сол Жәнімханның ауылында біз барып сол жерге екінші рет қайтадан сол жерде мекен қылып сол жерде тұрақтап қалған екен сол жерде. Қазақстанға кеткенше сол жерде. Қазақстанға кеткенше мен ауылым мына осы туыстарым бәрі сол жерде болды. Сол жерде болды. Әкем сол жақта 71-ші жылы қайтыс болды. Есімде емес бар. Ол кезде неше десіз? Ол кезде 9 жастамын. Інілері айтып отыратын, шіркін-ау енді бір туып өскен жерді көретін күн бола ма деп сол Марқа көлдің бойын әңгіме қып отыратын. Шөп шапқандарын, шөп шапқанда жаңа аюдың келіп қостағы шелекті жалап одан өздерінің қорқып тығылып жатқандарын қызық әңгімелерін шабақ деген жер ол жердегі жаңа балықтың көптігін осы жырдай қылып әңгіме қып отыратын енді сол жерлерді кейін тәуелсіздік алғаннан кейін елге оралғаннан кейін барып көріп аталарымның әкелерімнің басқан жерін басып шіркін-ай сол кісілер келіп осыны көре алмады ау тәуелсіздікті көре алмады ау деп тағы да бір түрлі жүрегімді бір түрлі сағыныш мұң биледі. Иә, мінекей енді ілгеріде айтып кеткенімдей еліміз тәуелсіздік алғаннан кейін мінекей алғашқылардың бірі болып елге оралдыңыз. Жалпы осы тарихи отанға оралу ой қайдан келді? Әлде біреулер айтты ма? Әрине, тарихи отанға оралу ойы енді жаңа әкемізді айтып отырмын ғой. Сол кісілерден еститінбіз, туып өскен жеріміз, еліміз деп. Енді біз өзіміз туып өспегеннен кейін ол бізге онша бала кезімізде көп онша әсер етпейді. Кейін оқыдық, түйдік. Университет оқып жүрген кезімізде біз әуелі осы Советтік Қазақстанмен мақтанатынбыз біз. Қазақстан деген ел бар деп. Советтік кезеңнің өзінде біз соны мақтан ететінбіз. Советтік Қазақстанның болғанын, оның туын сондай бір әнұранын сондай бір құрметпен айтатынбыз. Шырқайтын біз бүтіл мынау Досмұқасан әнсәмбілі деген әнсәмбіл шықты ғой. Дәл біздің сол университетте оқып жүрген кезіміз сол. Сол жастарға үлкен шабыт берді. Кейін мынау Нұрғиса Тілендиевтің күйлері, Шәмші Қалдаяқовтың әндері, Жұмекен Нәжіменовтің өлеңдері, Мұқағалидің өлеңдері. Патриоттық әндер. Иә, Мұхтар Шахановтың. Мына ағаларымыздың, абыз ағаларымыздың жазған тарихи романдары. Мұхтар Мағауин, Әбдіжәміл Нұрпейісов, Қабдеш Жұмәділов сияқты ағаларымыздың енді сондай классикалық шығармалары сол жаққа жетті. Қазақтың тарихы жазылды. Жұлдыз, Қазақ әдебиеті, Егемен Қазақстан, тағы басқа да жас алаш сияқты газеттер сол жаққа
барып жатты. Энди жасалаш кейин чыкты го, мына сонун алгачкы нускалары сол. Менинчи жас деген солар. Сонун баары биздин көз аябызды ачты. Биз Казак радиосун тыңдайбыз. Сол кезде, сол жакта. Сол кезде мына Казакстан арнаулу Кытайдагы казактарга арнап радио багдарламасын жүргүзөт экен сол кезде. Sonu men osu yerge kelgenden keyin bir ülken qariya kisi men äңгимелесип отурып, сол кисе айтты, Жамбылдас дейтін кісі, үлкен кісі. Сол кисе айтты, эй, қарағым, біз сендер үшін біз тау-таудың басына шығып радио нелерін орнаттық қой дейді. Ана жақта қазақтыңдасың деп дейді. Сол кезде біз үшін радио хабарын кәдімгідей мемлекеттік тұрғыда ұйымдастырған екен. Қазір ол жақтағы қазақтар біздің радиомызды тыңдай алмайды. Тек айтып интернеттен тыңдайды. Соның бәрі әсер етті. Аға, енді нақты сіз қай жылы, қай айда келдіңіз шамамен? Жалпы сол кезде мына көші-қон процесінде, мысалы, елге оралу кезінде құжаттарға байланысты мүмкін бір мәселелер болды ма? Жоқ, біз алғаш кезде өте сәтті көшіп кеттік. Біз алдымен Қазақстан тәуелсіздік ала сала өзіміздің өкілімізді жібердік. Біз сол жерде бір өзі қоғам сияқты өзіміз қоғам демес, бір үнемі кездесіп жүретін азаматтар, пікірлес азаматтар өзіміздің өкілімізді жібердік. Әрмиябек Сағындық деген жігіт Алматыда, сол жігіт келіп осы жерге. Несіпбек Айтып деген ағамыз бар, сол кісіні тауып алып, Жаушылар одағының төрағасы Қалдырбек Найменбайды тауып, сол екісі жүгіріп жүріп бізден бүттіл Қазақстандағы жаңағы баспалар арқылы, жоғары оқу орындары арқылы бізге шақырту жіберді. Сол шақыртудың арқасында біз келдік. Онда шақыртуда жазылды, жұмыс пен үймен қамтамасыз етеміз деген. Енді формальный болса да, дайын үй бар, жұмыс бар. Иә, ол анжаққа керек еді, соған қарады да бізге паспортты бірден берді. Ол алғашқы кез. Сон бергеннен кейін қанша уақыттан кейін келдіңіздер? Берген шақырту келгеннен кейін. Алдымен паспорт алдық, оның кейін виза бітірдік. Біз визамызды Қазақстан Республикасының Қытай Халық Республикасында тұратын елшілігі арқылы бітірдік. Сол кезде елшілік енді қызметке шыққан екен. Мен бірінші болып сол елшіліктің табалдырығын аттаған қазақ болдым. Сонда жаңағы Мұрат Әуезов бас елші және оның көмекшісі Бейғали Тұрарбеков деген жігіттер менің қолым қысып тұрып айтты. Әй бауырым, сен осы елшіліктің босағасын бірінші болып аттаған қазақсың. Және көшем деп келген қазақсың. Соны біз ырымдап отырмыз деді. Сонда мен әлгі Қазақстанның көк туы көзіме оттай басылды. Есіктен кіріп барған. Кәдімгі мені бір ерекше салтанатпен қарсы алды ол кісі. Бірінші қазақ болғаннан кейін ба? Екеуі тұр, есік ашылып кеткенде. Далада Мансұр деген жігіт алып кірді. Қар жағында Қазақстанның көк байрағы тұр. Ал ана кісілерді амандасып, ана көк байрақты құшып былай иіскеп, сондай бір толқып кеттім. Содан сол кісілер маған визамды тездетіп жасап берді. Жаңағы бес отбасының. Сізбен қоса бес отбасы? Иә, сол біз сол келдік. Алмас деген досымыз, Алмас Ахметбек, ол Шәуешектен келді. Қалған төрт семья Үрімжіден көштік. Сол бес семьяның паспортын неге барып мен жасаттым. Ішімізде Жақсылық Сәмет деген ағамыз мықты классик жазушы ол. Ол кісі Қаһарлы Алтай деген роман жазды. Ома роман трилогия. Керемет туынды. Сол кісі кішкене кедергі болып, ол кісі партия мүшесі еді, ол кісіні жібермей. Сонымен соғысының арызын мен өзім алып, Пекинге апарып, анау министрлер кабинетінің почтасына өз қолыммен салып, сол босағасынан салдым. Әйтпесе Шыңжаңнан салсақ жібермеуші еді. Содан 15 күннен кейін ол кісінің жағдайы шешілді. Иә. Сөйтіп бәріңіз бірге көшіп келдіңіз. Бәріміз 1993 жылы 8 сәуір күні Үрімжіден көштік. 9 күні түн ортасында Алматы Сайран вокзалына келдік. Қытайдан алғашқы ресми көш. Ресми көш. Қайта-қайтам деген ой жоқ. Бала шағасымен мәңгілікке тұрақты тұруға бағытталған алғашқы көш осылай басталды. Тамаша. Мінекей, енді сіз тарихи отаннан жақта туған, жақта өскен азаматтардың бірісіз. Сондықтан туған жердің қадырын өзгелерге қарағанда терең сезінетін адамсыз.
Осы неке айтып жатсыз, 1993 жылдың сәуір айының 9-шы жұлдызында Алматыға көшіп келген кезде қандай күйді бастан кешірдіңіз? Қандай сезімде болдыңыз аға? Біз түн ішінде келдік. Түн ішінде келдік. Вокзалдан ағаларымыз жағда ақсақал бабалықып, оның кейін Жәркен Бөдеш ақын, Несіпбек айтып, Тұрсын Жұртбай, осы қатарлы ағаларымыз, Қабеш Мәділов, оқсы алында тосып-тосып біз кешкісін кетіп қапты. Қалыбек Найман байбағамыз қарсы алды бізді таңертең ертесінде. Түн ішінде келдік, жаңағы Тұзды Бастау деген ауылға түстік. Таңертең ояндық қой енді, оянып қарасақ деген жап-жасыл бір әлем. Мына жақта Алатау, бір жасыл жазира, бір керемет пейіш бағындай бір сондай әсерге бөлендік енді. Қазақтың дархан даласы. Бұлбұлдар сайрап тұр, жаңағы гүл бәйшешек ашылып тұр деген көктемнің керемет бір жұпар иісімен ояндық. Керемет әсер болды. Ой, доны әсерді айтып жеткіз алмайым мен қазір. Кезінде өзіңізбен қоса анаңызды да, одан бөлек 70 қазақ отбасыңды осы тарихи отанына елге алып келуге себепші болған адам екенсіз. Жалпы бұл бір азаматтық бір парызыңыздың орындалған бұдан байқауға болады. Айтыңызшы, бұл ой қайдан келді? 70 қазақ отбасы деген енді ол да аз емес. Ол былай ғой, өзің келгенмен ол, біз қазақ. Өзің келгенмен бәрібір көңілім арт жақта қалады. Анаң, туған туысқандарың, өзіңнің бірге тұрған бауырларың, ағаларың. Оларсыз, мен ойладым, шіркін осы жерге солар да жетсе, солар да менімен бірге жүрсе, олар да осы топырақтың, осы жердің бір қадірін біліп, өшірді, негілігін көрсе, осы тәуелсіз елде өшіп өлсе деген сондай бір арман болды. Сондықтан өзім жайғасып азаматты қалғаннан кейін бірден сол кісілерді елге келуге шақыра бастадым. Өзім туған ағаларымнан бастап. Ағаларыммен бірге жеңгелерім келеді, жеңгелер келгеннен кейін олар төркіндері келеді ғой, міндетті түрде. Сөйте-сөйте тума-туыс ағайым болып, өзі 70 үй келіп қалды ғой. Олардың бәрі қазір Шығыс Қазақстанның Ұлан ауданында тұрып жатыр. Тұрып жатыр. Тамаша. Енді мына жерде қарап отырмын, суреттер тұр екен. Сол кімдер бар мына жерде? Таныстырып кетсеңіз. Міне мынау менің марқұм шешем. Туған жерде Күрті деген, Алтайдың Күрті деген жайлауында түскен сурет. Жарықтық. Олар кісілер басына кимешек киеді ғой енді. Кимешек киіп отыр. Міне шешем сол жақта түскен күні сурет. Мынау оқып жүрген кезімдегі суретім. Студентсіз? Студент кезімде. Неше жастасыз? Пекинде оқып жүрген кезім. Неше жастасыз? Ай, ол енді мен 24 жас деген, 24 жас сол кезде. Мынау 23 жас, иә, сол кездегі суретім. Мынау орта мектептегі мұғалімім. Бәйтік Дүйсебаев деген ақын әдебиет мұғалымы болды марқұм. Көп маған жол нұсқады, көп көмектесті маған. Мынау сол Пекинде оқып жүрген кездегі сурет. Мынау біздің отбасымыз міне. Мынау міне ұлым міне. Мынау үлкен жеңгелеріңіз, үлкен жеңгелерің. Мынау міне Жазира қазіргі міне жеңгең. Мынау қаншайым міне кіші қызым. Мені жерде де сол үлкен жеңгем. Сіздің неше балаңыз бар? Менде үш бала бар. Мені үлкен қызым Шуақ. Нешеде қазір? Ол қазір 30-ға келіп қалған шығар. Мен есептемеппін ғой шығасын. Төрт баласы бар. Үлкені қыз? Үлкені қыз. Оның төрт немере бар одан. Мынау Ерентай. Мені үлкен болған да бұл. Ресейде магистратурада оқып жатыр. Міне мынау Гүлсайраш Мәрбек қызы, үлкен жеңгелерім бұл. Пекин радиосында жұмыс істеген диктор болып сол жерде. Пекиндегі Қазақ радиосында жұмыс істеген. Соны жүргізді, радиода диктор болып жұмыс істеді. Тамаша. Міне Жазира бұл физика мамандығын бітірді. Үлкен отбасымыз, туыс туған ағайынымыз өте көп.
Ага, бүгүн де сиз мына түркология саласы боюнча 150-ден астам макаланын авторысыз. Осындай кесек-кесек тарихи шығармалар жазуыңызга не әсер етті? Әлде бір қазақи ортада ержеттіңіз бе? Осы тарихқа қызығушылығыңыз қашан, қалай оянды жалпы сол жайында ой өрбітсек? Тарихқа қызығушылығым менің бала кезімнен өрбіді. Өйткені біздің жерде жартас суреттері көп еді. Мықтың молалары көп еді даладағы төмпеш-төмпеш жатқан обалар. Онен кейін бал-бал тастар көп болатын. Менің өскен жерім Алтайдың Шемиршек деген жері. Шемиршек мәдениеті деген мәдениет бір қазір қылымда. Көрдіңіз бе? Бұны қазір Ресейдің ғалымдары, Европа ғалымдары арнау зерттеп жатыр қазір. Терең зерттеп жатыр. Бұл көне тас құралдар дәуірінің нен басталады бұның тарихы. Бұл жерде жаңа тас құралдар дәуірінің, оның кейін мынау темір дәуірінің, соңы сақ дәуірінің, түркі дәуірінің мол мұрасы бар. Түркі дәуірінің әсіресе, бал-бал тастар түркі дәуірінікі ғой. Оның көп молалар бар. Мынау Қызылой деген жерде, Отобұлақ деген жерде қайтып ана біздің ауылдың Қарасу, Шошқабұлақ деген жерлерінің бәрінде көне мұралар. Тіпті тасыған кезде жаңа елдер алтында жаңа жар жағасынан тері болған кездер болған. Көне заманның көмілген алтындарын. Көрдіңіз бе? Тарих факультетіне қабылдандым. Содан кейін тарихты оқи бастадық. Археологияны, көне ғұндарды, сақтарды, даламыздың тарихын, Шыңжаңның тарихын, Шығыс Түркістанның, бүтін Орта Азияның тарихын, Моңғол тарихын, қазақ тарихын бәрін оқыдық біз. Соның жаңағы даладағы көне түркі, көне мәдениет ескерткіштерін бәрін оқыдық. Содан бар зерттеушіге айналдық. Тамаша, жақсы, аға, рахмет сізге. Көрермен, бүгін біз табиғатынан сырбаз, салмақты, асып тасуды білмейтін биязы ғалым Тұрсынхан Зәкенұлының үйінде қонақта болдық. Ал көрермен, көз шұбасының келесі санда жүздескенше. Сіздермен бірге болған мен Сабина Кәкімжан. Аман болайық.